Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Паракс KZ. Достар, бүгін біздер дейтін Roblox ойнайтын боламыз. Достар, бастамай жатып лайктарыңызды басып және каналға тіркеліп отырыңыздар, достар. Бүгін біздер Robloxтағы ең хит болып жатқан ойын Укради Брейнрот ойнайтын боламыз, достар. Достар, неге мен бұл ойынға кірдім? Достар, себебі, достар, бүгін бізде 4x удача, достар. Кеше бізде эвент болған болатын. Сол кезде, достар, эвентке мынандай зат қосыпты. Мынау күшті зат, достар. Әртүрлі эвент болады мынада, бар емес пе? Әртүрлі эвенттер болады. Маған ұнап қалды. Енді бүгін қазір 4x удача берді. Так, енді біз қазір осы 4x удачада, яғни бізде эксперимент, 4x удачада біз қандай персонаждар алып ала аламыз, соны бүгінгі видеода талқылайтын боламыз. Ал, достар, сіздерге приятного просмотров. Так, приятного просмотров деппін ғой. Дұрыс айттым ба, білмеймін, әйтеуір мен орысша дұрыс айта алмаймын. Так, так, видео, достар, көптен бері шықпай кетті, достар, қол тимеді, кешірім сұраймын, достар. Енді күнде осы, яғни Роблокстан видеолар түсіріп тұрамын, достар, эвентке қатысып дегендей, достар, күнде видеолар түсіріп тұрамын. Бастамай жатып осы мені қолдап кетіңіздер, достар. Осы үшін лайк басып және каналға тіркеліп, мені, достар, жаңа жылға дейін 50 подписчикке дейін жеткізіп тастайық. Сіздердің қолдарыңыздан бұл нәрсе келетініне мен сөзсіз сенемін. Так, мифик дейді. Әлі дұрыс зат шығып жатқан жоқ. Мен жаңа видео бастап жатқан кезде жирафа Селестре шықты, мінекей. Так, менде негізі үшінші этаж, үш этаж, менде 12-ші перерождение. Так, міне, мынау, мынаны қосқан кезде 10-шы, 11-ші, 12-ші перерождение, яғни осы. Tralalelo tralala. Ой, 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 тралалеро шықты, достар. Егер, достар, сіздер осы, яғни айдың екісі, екінші күні, яғни тако не болады, тако болады, тако эвент. Tralalelo Соны tralala. түсіргенімді қаласаңыздар, достар, лайк басып кетіңіздер мені қолдап. Достар, мен сіздерге сенем. Дәл соны түсіріп, достар, бірге лаки блоктар ашатын боламыз және, достар, стрим жасайтын боламын. Стримға кіріңіздер. Лаки блоктарды ойнатып қалуым мүмкін. Тек лаки блоктар жинаймын, достар. Лаки блоктарды әркімге беремін дегенде ғой, өздеріңіз алып кетесіздер. Стрим қосылып тұрған кезде алуларыңызға болады. Жирафа Селестре, жирафа Селестре. Давай, бір лос тралалитас дегендер шығыңдаршы. О, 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 ой, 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 ой. Bandito Bobrito. Хэллоуинский адамдар ғой. Айбы, 25 ақ адам бар екен ғой хэллоуинский адамдардан. Осының бәрін жинасақ, хэллоуинский база болады екен. 75 пайызын істесек егер. Мә, ана секретныйларды түсіру қиын ғой. Инь ян дейді. Tralita tralala. Опа, тралалита тралала. Еще даймонд түрі. 150 000 береді секундына. Tralalita tralala. Тұр, мыналар сатып жіберу керек сразу алған соң. Так, болды. Тралалиттаға рахмет. Осы тек араларында ең жақсысы. Trippi troppi troppa trippa. Ой, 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 не деген, не деген брейнрот мынау? Trippi troppi troppa trippa. Күшті брейнрот. Негізі осы жақсы брейнрот ше. Базар жоқ, базар жоқ. Так, кеттік, ал көрейік. Тағы да индекс. Так, кеттік, ал. Индекс, так. Coco fanto elefanto. Кокофанто элефант. Мынау, мына памкин осы ұнайды ше маған. Мына гарамарарам. Күшті осы гарамарарам. Ұнайды. Кокофанто элефанто. Coco fanto elefanto. Алып ала берейік кокофанто элефантоны. Так, кеттік, ал көре берейік. Гарамарарам, брараман. Мә, гарама шықса екен. Мынау кепат копат па еді? Сол ұнайды ше маған, күшті персонаж осы. Исок Сикола менде болған. Бірақ ұрлатып алдым оны. Мә, Лагранде күшті ше осы. Менде 6-7 болған. Неге менде болған брейнроттар? Осында брейнроттар болды. Мынандай, мынандай. Неки. Осында брейнроттар болды. Жақсы брейнроттар болды. Мә, 2 минут қалды. Йо, хотя бір секрет беріңдерші 2 минутта. Грайпус Медузы шығатын еді ше, негізі ше. Грайпус Медузы ма шығатын еді. Негізі бұндай ивенттерде ше. X удачи. Так, так, так. Мына ивенттің басталуына 16 ақ минут қалды ғой. Бұл ивент, достар, негізі қатты қызық емес. Просто ана жерді қазасың, короче, ана могила ма еді? Короче, соларды қазасың. И, короче, бір дул-дулға ұқсайтын, короче, брейнрот шығады. Еще оның өзі аз береді. Мә, ешкім шықпай ма не, ё-моё. Шығыңдаршы, өтінем, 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 өтінем. Шығыңдар. Мә, қара, достар, қараңыздар, достар. Золотой брейнрот тұр ғой. Осы күшті ше, осы брейнрот мифический. Әдемі ғой. Так, так, так. 55 секунд қалды. Давайте, давайте, давайте. Хотя бы бір брейнрот код берші. Los tralaleritas. Los tralaleritas. Los tralaleritas. Los tralalero. Тралалерос. Los tralaleritas. Los tralaleritas. Давай, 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 давай. Мә, секрет берші, секрет. Ок! Персонаж шығып кетсе, достар. Ок брейнрот. OG, OG Elephant. Шықса, ема. 10 секунд. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 4x удача бітті, достар, ема. Ал, достар, осымен менің видеом аяқталды. Сіздермен болған мен, Паракс KZ. Келесі видеода жолыққанша, всем пока, чао.